Қазақстанға Pfizer вакцинасы жеткізілді. Коронавирусқа қарсы екпенің 379 мың дозасына келген ұшақ кешетінде Алматы халықаралық әуежайына қонды. Мегаполисте ертеңнен бастап жасөспірімдермен жүкті және бала емізетін әйелдер екпе салдыра бастайды. Жеткізілген Pfizer вакцинасы тек минус 90 градусқа дейін суыталатын тоңазытқыштарда сақталады. Екпенің 46 мың дозасы Алматыда қалса, қалғаны басқа өңірлерге таратылмақ. Жалпы препараттың 4 миллион 230 мың дозасы сатып алынды. Қалған партия бірнеше аптаның ішінде шетінен әкелінбек. Келіп түскен дозалардың барлығы жедел түрде әрбір өңірлерге жеткізіледі. Екпе жұмысына үйлестірілген персоналды оқыту жүргізілді. Онымен қатар егілуге осы шприцтер қажетті көлемін сатып алдық. Pfizer вакцинасын салу ертеңнен басталады. Вакциналау алдымен медицина мекемелерінде жүргізілмек. Ал білім ордаларына арнайы шақырту арқылы дәрігерлер өздері барады. Алматы қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының хабарлауынша, қазірдің өзінде 30 мыңнан аса тұрғын балаларына екпе салдыруға келісімін берген. 170 мыңнан аса балалар бар, 12 жастан 18 жасқа дейін. Жүкті әйелдердің саны 20 мыңнан асады. Ал қазіргі кішкентай балалары бар, емшектегі балалары бар әйелдердің саны 60 мыңнан асады. Ал санитарлық дәрігерлер қала тұрғындарына түсіндіру жұмыстары тұрақты жүргізіліп жатқанын айтты. Екпе алмаған оқушыларға офлайн білім алуға еш шектеу болмайды. Вакцина ерікті түрде ата-аналардың келісімімен ғана жүргізілмек. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы.